Армысыздар, құрметті көрермендер, 5-ші арна эфирінде шарайына ақпараттар қызметі. Студияда мен Дидар Қалқатай. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Алаяқтар кісі алдауда сан түрлі тәсілді қолдануда. Мессенджерлер арқылы жабық файл жіберіп, өзгелердің қаражатын емденудің жаңа айласын тапқан. Тұрмыстық газ баллондарын жанармай құю станцияларында толтыру қауіпті. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері автогаз құю станциялары өкілдерімен дөңгелек үстел отырысын өткізді. Суағарды жөндеу жұмыстарынан кейін Бадин көшесінің тұрғындары бір айдан бері өз үйлері маңында көліктерімен келе алмай отыр. Мердігерлер құбырларды қопарып орнына көмілмейтін бетондарды тастаған. Алаяқтар кісі алдауда сан түрлі тәсілді қолдануда. Өзгенің қаржысын қымқыруға дәнекерлеген тағы бір амал айланы ойлап тапқан. Енді алаяқтар мессенджерлер арқылы жабық файл жібереді. Бірақ оны ашқан адам өз ақшасынан айырылып қалуы мүмкін. Көп жағдайда адамдарға суреттегі сенсің бе деген сұрақ жіберіледі. Хаттамаларға фотосурет ретіндегі файл қосылады. Бірақ аяғында АПК жазуы болады. Қызығушылықтан адамдар файлды ашып, нәтижесінде телефонға вирус енеді. Сұрақтар бойынша жолдануы да мүмкін, мысалы қорқынышты сипаттағы. Мұндай форматта орнату файлдары болады. Сонымен қаскүнемдер тіпті екі факторлы аутентификация мен банктің қорғау механизмдерін айналып өтуді қамтамасыз ете алады. Және сіздің есеп шотыңыздан ақша ұрлауы мүмкін. Даже если вам присылают какие-то тіпті сізге қандай да бір сілтемелер немесе суреттер жіберілсе, сол адамға қоңырау шалып, шынымен де жібергенін анықтағаныңыз жөн. Алаяқтар сіздің досыңыздың немесе танысыңыздың абоненттік нөмірін көшіре алады. Осылайша олардың атынан сізге әртүрлі сілтемелер жібере алады. Бұл сонымен қатар сіздің жеке деректеріңізді, телефоныңыздағы нөмірлерді ұрлауға келуі мүмкін. Телефонды вирусқа қарсы бағдарламалары арқылы жиі тексеріп отыру да маңызды. Заң қорғау органдары мен ұлттық банктің жалған қызметкерлерінен бөлек, енді Қазпоштадан сізге келген хабарламалар бойынша қоңыраулар көбейіп кетті. Сізге сәлемдеме келді, 1414 нөмірінен келген СМС-те көрсетілген кодты айтыңыз дейді. Аңғал жандар мұндайға сеніп қалады. Енді Қарағанды облысының тұрғындары мен қонақтарына айта кетерім, жаңа сіздердің мессенджерлеріңіз, Telegram, WhatsApp мессенджерлеріңіз келген сілтемелер бойынша ешқашан өтпеңіздер. Жаңағы сілтемелерден өткен жағдайда сіздердің жеке деректеріңізді немесе жаңағы ұялы телефондағы құжаттарыңызды ұрлап кетуі мүмкін. Нәтижесінде азаматтардың атына несиелер рәсімделеді, тіпті миллиондаған сомма. Полиция тағы да ескертеді, ешкімге кодтар мен жеке мәліметтерді беруге болмайды. Ең тиімді тәсіл ЕГОВ қосымшасы арқылы кредиттерден бас тарту. Қажет болған жағдайда бұл бас тартуды кез келген уақытта кері алуға болады. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна. Ауқымды көлемде есірткі өнімін сақтаған. Қарағанды көлік полициясының қызметкерлерімен жүргізілген жедел іздестіру шаралары барысында синтетикалық есірткі затын сақтаған 34 жастағы қарағандылық тұрғын құрықталды. Осылайша Қарағанды облысының полицейлері есірткі жеткізу арнасының жолын кесті. Жедел іздестіру шараларын жүргізу нәтижесінде Қарасора жедел профилактикалық іс-шарасы аясында Қарағанды көлік прокуратурасының үйлестіруімен Қарағанды-Қарағанды өзек темір жол өткелі ауданында 34 жастағы Қарағанды қаласының тұрғыны ұсталды. Оны жеке тексеру кезінде психотроптық зат табылды. Күдіктіден жауап алу кезінде ол 5 жыл бойы психотроптық заттарды тұтынғанын айтқан. Осы жерге қажетті дүниесін алу үшін келген, оның координаттарын ұсталған адамның закладчик ретінде жұмыс істеген Telegram каналының админдері жіберген. Көрсетілген координаттарда жүргізілген тінту шаралары барысында 450 граммнан астам аса ірі көлемде мефедрон психотроптық заты тәркіленді. Жалға алынған пәтерде оның қылмыстық әрекетін растайтын басқа да дәлелдер табылды. Соның ішінде 23 грамм есірткі салынған полиэтилен пакет, әрі қарай орау үшін дайындалған 16 оралған түйін, тарату үшін закладкалар түрінде электронды таразылар, изолента, зип пакеттер және есірткіні орау үшін әртүрлі ыдыстар болған. Тәркіленген есірткі заттарының жалпы салмағы шамамен 500 граммды құрайды. Бұл шамамен 2001 реттік дозаны құрайды. Бұл факт Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексі 297 бабы 3 бөлігі бойынша есірткі психотроптық заттарды сол тектестерді өткізу мақсатында заңсыз дайындау, қайта өңдеу, емдену, сақтау, тасымалдау, жөнелту не өткізу бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеулердің бірыңғай тізімінде тіркелді. Есірткі психотроптық заттарды өткізу мақсатында заңсыз дайындау,
қайта өңдеу, сақтау, тасымалдау, жөнелту, не өткізу бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізілімінде тіркелді. Қазіргі уақытта күдікті соттың санкциясымен қамалды. Есірткі сақтаған үшін әсіресе ірі көлемде сату мақсатында оған 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қаупі бар. Қазіргі уақытта күдікті соттың санкциясымен қамалды. Есірткі сақтаған үшін әсіресе ірі көлемді сату мақсатында оған 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылуы мүмкін. 4 ай бойы қарасора операциясын жүргізу барысында көлік полициясының бөлімшелері 155 есірткі қылмысын анықтады. Заңсыз айналымнан 172 килограммнан астам есірткі тәркіленді. Тәртіп сақшылары есірткілердің қоғам үшін жоғары қауіп тудыратынын және қазіргі заңнамаға сәйкес жазаланатынын ескертеді. Жарылғап Жағпар, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағанды облысында республика күнін мерекелеуге дайындық қызу жүріп жатыр. Өңірімізде мерекеге орай 300-ден астам түрлі іс-шараларды өткізу жоспарланған. Тұрғындар үшін әлеуметтік маңызы зор нысандар ашылып, кезекте тұрғандарға пәтер кілттері табысталды. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен аппараттық кеңес отырысында айтылды. 16-31 қазан аралығында кітапханаларда, мұражайларда, театрларда, концерт залдарында, мәдениет үйлерінде және ауылдық клубтарда балалар мен жасөспірімдерге арналған мерекелік концерттер, қойылымдар, фестивальдер, байқаулар, кездесулер, ойын-сауық бағдарламалары, кітап көрмелері, патриоттық сағаттар да өтуде. Өңірдегі ірі кәсіпорындар мен ұйымдардың ұжымдарында өндіріс озаттарын ұлықтау рәсімдері де ұмыт емес. Мерекенің тарихына, мерекенің іс-шараларына дайындалуға өнер тұрғындары арасында мерекелік туралы сауалнама жүргізілуде және мереке қарсаңында басқа да маңызды тақырыптарға назар аударылады. Екінші кезеңде өткізіліп жатқан іс-шаралар барысында жан-жақты материалдар белсенді түрде жарияланып, мерекенің маңызды қоғамдық ролін саралған қорытынды материалдар беріледі. Ардагерлерді құттықтау көпбалалы отбасылар мен халықтың әлеуметтік осал топтары санатындағы тұрғындарды мерекеге орай құттықтау игі шарасы да жалғасын табуда. Республикасы күніне 42720 адамға 857 миллион теңге көмек көрсетіледі. Бұл отан, ұл отан соғысының ардагерлеріне, мүгедегі бар жандарға, мүгедегі бар балалар тәрбиелеп отырған отбасыларға және көп балалар отбасылардың мектепке дейінгі ұйымдарын беру бару шығындарын өтеу және өңірлерде азық түлік пен көмек көрсетілу жоспарланып отыр. Таза Қазақстан экологиясы акциялары жалғасын табады. Таза табиғат және Таза Қазақстан таза аймақ аулаларды, көшелерді, саябақтарды, су қоймаларын тазалау, ағаш отырғызу жұмыстары жүргізіледі. Үздік аула байқауы өткізіледі. Қалалар мен аудандарда салтанатты жиындар өтеді. Республика күні сағат 11:00-де қалалар мен аудандардың орталық алаңдарында мемлекеттік әнұран орындалып, мемлекеттік ту көтеріледі. 24 қазан күні молодежный мәдениет үйінде концерттік бағдарлама болады. Шара аясында Қарағанды қаласының құрметті азаматы атағы табысталады. 25 қазанда жаңа Майқұдық мәдениет сарайы мен Теміржолшылар мәдениет сарайында концерттер өтеді. Тең қоғам орталығында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған менің елім мерекелік іс-шаралар өтеді. Аға ұрпақ өкілдері үшін белсенді ұзақ өмір сүру орталығының ұйымдастыруымен музыкалық кездесулер, спорттық ойындар мен поэзия кештері ұйымдастырылады. Республика күнін мерекелеу шеңберінде жоспарланған іс-шараларды жоғары идеологиялық және ұйымдастырушылық деңгейде өткізу қамтамасыз етсін. Жастар саясат басқармасы, қалалар мен аудандар әкімдері, Қыран елім Қазақстан және Жанашыр жүрек қайырымдылық акцияларын ұйымдастырылсын. Жарылғап Жағпар, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Менің елім, менің туым. Қарағанды республика күніне арналған жалпы қазақстандық челленджге қосылды. Қалада арнайы мерекелік фото аймақтар ұйымдастырылып, ғимараттарды тумен безендірді. Біздің тілшілер мерекелік нысандардың қалай жасақталғанын көрді. Республика күніне орай қаламызды мерекелік нышанда безендіруге кіріскен белсенділер қажетті құрал, кеңсе заттарымен жабдықталып, игілікті істің басы қасында жүр. Бірнеше күннен бері кеншілер шаһарын республика күніне орай арнайы баннерлермен мемлекеттік тумен безендіріп жатыр. Көпқабатты үйлердің балкондарына туды ілуде. Қазірде біз менің елім менің туым атты челленджді қабыл алып,
осыны жасап жатырмыз. Және мен өзімнің достарымды да осы челленджге шақырамын. Бұл іс-шараның маңыздылығы менің ойымша өзіміздің жастарды осы өзіміздің рәміздерімізді құрметтеуге, қадірлеуге шақырады деп ойлаймын. Және де патриотизмге осы жастарды көбірек құштарлығын оятамыз деген ойдамын. Менің елім, менің туым республикалық акциясы бірнеше жылдан бері өткізіліп келеді және оның мақсаты айқын. Қоғамда патриотизмді насихаттау, егеменді еліміздің декларациясы қабылданған ұлттық мерекемізді ұлықтау. Бұл ретте Қазақстанның тарихы мен тәуелсіздігінің мызғымас негіздерін насихаттау. Жалпы жастар рухы, жастар қанатының белсенділері ел аумағында бірнеше мың мерекелік туымызды ғимараттарға іліп, ту тұғырын биіктетті. Біз осы мерекені насихаттау мақсатында көк туымызды жастар арасында кеңінен насихаттау мақсатында менің туым, менің елім республикалық акциясын бастадық. Бүгін осы біздің қаламыздың ең көрікті жерлеріне мемлекеттік туымызды ілетін боламыз. Әрмен қарай осы қаламыздың, облысымыздың жастарына, сонымен қатар үкіметтік емес ұйымдарға, қоғамдық ұйымдарына әрмен қарай жалғастыруды сұраймыз. Қарағандыда мерекеге орай көптеген шаралар ұйымдастырылады. Мәселен, Сарыарқа көшесінде салтанат түрде Алаш аллеясын ашу жоспарда. Мемлекеттік гимнді жаппай орындап, ту көтеру рәсімі де өтеді. Ал аудандық мәдениет үйлерінде мерекелік бағдарламалар ұсынылады. Республика күні енді бұл еліміз үшін өте маңызды мерекелердің бірі. Биыл үшінші рет өтіп отыр. Осы мерекені кеңінен насихаттау мақсатында жүргізіліп жатқан іс-шара. Біздің туымыз әрбір үйде, әрбір мемлекеттік мекемелерде үнемі желбіреп тұрса, бұл бізге одан әрі рух беретін сөзсіз. Сондықтан да біз осындай іс-шараларды жиі өткізіп тұрамыз. Мемлекет басшысының бастамасымен республика күніне ұлттық мереке мәртебесі қайтарылды. 1990 жылы 25 қазанда Қазақстанның мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданған еді. Онда алғаш рет ел аумағының тұтастығы, бөлінбейтіндігі және Қазақстан халықтарының мәдениеті мен тілдерінің дамуы ұлттық бірегейліктің нығаю турасында Қазақстан мемлекеттілігінің қағидаттары бекітілді. Бақыт Кілматова, Николай Шевелев, 5-ші арна. Ұлы даланың ұлтаралық тілі осындай атаумен бүгін достық үйінде этномәдени бірлестіктер мен мемлекеттік тілді меңгерген этнос өкілдерінің қатысуымен облыстық форум өтті. Іс-шара республика күніне арналады. Қазақстанның басты құндылығының бірі мемлекеттік тіл. Бүгінде тіліміз ұлтаралық қарым-қатынастың құралы және еліміздің барлық этностарының достығы үйлесім тапқан. Көпшілік үшін қазақ тілі ана тілін айналды. Республика күніне орай ұлы даланың ұлтаралық тілі облыстық форумда мемлекеттік тілдің орны мен маңызы туралы сөз қозғады. Бүгінгі мына форум енді өз тақырыбында айтып тұрайқылып, мына қазақ тілінің мына біздің қасымызда жүрген өзге ұлттардың қалай сіздер мені бүгін өзіңіз жүргізіп отырсыз, қандай қазақ тілін қалай дамытамыз біздің қоғамның ішінде, біздің қоғамның ортасында, оның бәрін бүгінгі күні мына дөңгелек үстелдің басында отырғандар және мына ассамблея мүшесімен бірге біздің қоғам белсенділер осы мәселені осы бірнеше жыл көтеріліп келе жатқан. Сонымен қатар форумның мақсаты Қазақстан халқы ассамблеясының түрлі этнос өкілдері арасында мемлекеттік тілді оқып үйрену немесе насихаттауға қосқан үлесін көрсету. Қатысушылар оқу тәжірибесімен және озық тәжірибелермен бөлісті. Ұлы далада алаш қайраткерлері де бөлек бір тілді жасауға тырысқандар, себебі олардың үстінде қазақ татар тілі басым болған, бұл білесіз, онда көп қазақ медресеге жүрген татар медреселеріне және онда татар тілі жұмсатылғандар, олар да сәл ренжіп қалған болдылар. Әрине, осы кезеңде Ибрай Алтынсарин, кейін Ахмет Байтұрсын ұлының аттарын еске алуға болады. Әрине, Міржақып Дулат басқалар да болған. Айта кетейік, мемлекеттік тілге деген құрмет жыл сайын артып келеді. Қазақ тіліне жетік меңгерген өзге ұлт өкілдерін қатар көбейді. Тілімізді қолдану аясын кеңейту түсу мемлекеттің саясаттың басты бағыты болып қала береді. Бұл біз үшін мызғымас ұстаным. Қазақ тілі бизнестің ғылым мен техника тілін айнала бастады. Бұл үрдісті одан әрі дамытудың ең тиімді төте жолы ағартушылық. Қазір ірі кітап дүкендері қазақ тіліндегі туындылардың үлесі арта түсті. Сондай-ақ жиынның тағы бір басты мақсаты қазақ тілінің мәртебесін арттырып, қолданыс көкжиегін кеңейту. Айжібек Азамат қызы, Шалқар Алтынбек, Николай Шевелев, 5-ші арна.
Жығылғанға жұдырық суағарды жөндеу жұмыстарынан кейін Бадин көшесінің тұрғындары бір айдай өз үйлері маңына көлікпен келе алмай отыр. Мердігерлер үйесінің құбырларын қопарып тастап, орнына көмілмейтін бетондарды тастаған. Жөндеу компаниясының жөнсіз жұмысы туралы тілші бейнематериалында. Ну, это получается просто отмывание денег какое-то. Фиркина грамота. Они поставили себе где-то галочку, да, они на Бадина положили. Бадин көшесіндегі автоколик жүргізушілеріне үйінің қақпасына қарай өтуге суға тола арық кедергі. Сондықтан бір ай бойы көлігін жол бойына қоюға мәжбір болып жүр. Оған қоса қауіптен сақтанып көліктерін түні бойы күзетеді. Осындай мәселеге әкеп тұр да, осындай неменеге алдынан жоспарлап, неге қазған. Үлгіремесе, уақыт, мерзім уақыт болған қазуға. Неге соны алдынан ойлап, содан кейін неге бастамаған? Олардың уақыт болмаса, онда бастамау керек. Келес жылда жасыла көктенден бастап, жасамалу керек онда. Енді біз үйге кіре алмаймыз, не көмір түсіре алмаймыз, не ағаш түсіре алмаймыз, не машина кіре алмайды, не үйдің адамдар шықпайды, не балалар өздері постоянно үйдің алдында енді мынандай бардак болып отырды. Көше тұрғындарының айтуынша жауаптылар бүкіл аумақты бүлдірген аз болғандай бұрынғы қойған темір құбырларды бұзып алып тастаған, енді өздері бастағандарын да аяқтай алмай отыр. Шындығында кейбір тұрғындар коммуналдық мекемеден үкіметтен үміттерін үзіп, аумақты ретке келтіруге өздері кірісе бастады. Бірі техниканы жалдаса, бірі күрек ұстап әрекет қылуда. Арғайсы, андай немен асбестовый трубалар болған алдында кейбір үйлерде темір трубалар болды. Темір труба барды. Барын қазып алды да металломға тапсырды акиматтікі де. Вот, енді саламыз басқасын несі бетонный лоток саламыз, қақпағын саламыз деді да, оны жасаған жоқ. Енді мұны қараңыз жасаған түрін. Не, несі лоток салды, қақпағы жоқ. Мұны кісілер өздері салып жатыр. Енді ол барын бұзып, оны кім істейді енді? Оны не пайдет, ол істеу керек. Білмеймін, акимат қарасын бір, не ойлап тапсын. Сонымен қатар бұған дейін коммуналдық шаруашылық бөлімінде камераға түсініктеме берілмегенін, бірақ тұрғындарды судан құтқару үшін бәрі жасалып жатқандығы туралы жазбаша жауап жолданды. Сондай-ақ олар мердігердің кім екенін және сметада қандай жұмыс көлемін берілгенін түсіндірілмеген. Арықтарға құбыр орнату бұл жай ғана қазылып орын алыстырыла салатын жұмыс емес. Мұнда геодезия, негізгі дайындау және тағы да басқа кезеңдер бар. Сонымен қатар жұмыстар әлі де жүргізілуде. Біз шамамен 10 қараша аяқтауды жоспарлап отырмыз. Тұрғындардан тағы біраз шыдамдылықтан туларын сұраймыз. Ал тұрғындардың шыдамы баяғыда таусылғандай, бұл жер жаңбыр жауғанда тіптен езіліп тұрғындарға қолайсыздық туғызады. Тіпті олар жаңадан салынған жолдың сапасыздан нашар екендігін айтады. Еркеғалибек Болат, Зұлқарны Есмахаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Көгілдір отынды қолдану барысында қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Осы мәселе төңірегінде төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері автогаз құю станциялары өкілдерімен дөңгелек үстел отырысын өткізді. Кездесу барысында тұрмыстық газ баллондарын жанармай құю станцияларында толтырудың қауіптілігі талқыланып, оны болдырмау шаралары қарастырылды. Бұл кадрда жуырда болған қайғылы оқиғаны көруге болады. Биылғы 12 қазанда Грозный қаласында автогаз құю станциясында жарылыс орын алып, екі ересек пен екі бала қаза тапты. Ал Қарағандыда осындай жағдайдың алдын алуға мүмкіндік туды. 19 қазанда Волгоданция көшесіндегі жанармай-жағармай бекетінде өрт сөндірушілер жарылыс қаупін дер кезінде тоқтатты. Дегенмен жанармай құю бекеттеріндегі қауіпсіздік мәселесі өзекті күйінде қалып отыр. Сондықтан Қарағанды қаласында төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері автогаз құю станцияларының өкілдерімен кездесу өткізді. Кездесудің басты тақырыбы тұрмыстық газ баллондарын толтыру кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтау. Төтенше жағдай департаментінің өкілдерінің айтуынша, баллондарды автогаз құю станцияларында толтыруға қатаң тыйым салынады. Себебі бұл үлкен қауіп төндіріп, кейде адам өліміне әкелуі мүмкін. Бұл мәселе бар. Әлі күнге дейін тұрмыстық газ баллондарын автогаз құю станцияларында толтыру жағдайлары жиі кездеседі. Бұл туралы бірнеше рет айтылса да, өкінішке қарай бұл үрдіс әлі де жалғасуда.
Төтенше жағдай департаментінің директері бойынша жыл сайын өрт қауіпсіздігін бұзу және өрт жағдайларына байланысты шақыртулар сан артып келеді. Мысалы, 2022 жылы мұндай 97 жағдай тіркелсе, 2024 жылы қазан айына дейін 117 жағдай тіркеліп үлгерді. Төтенше жағдай қызметкерлері бұл мәселенің басты себебі адамдардың өз қауіпсіздігі мен жақындарының өміріне жеңіл қарайтындығынан деп санайды. Өйткені олар үнемдеу мақсатында қауіпті әрекеттерге барады. Из опрошенных, вот тех, которые пострадали. Зардап шеккендердің көбісі газ баллондарын автогаз құю станцияларында толтырғандарын растады. Өкінішке қарай статистика көңіл көншітпейді және жылдан жылға нашарлап келеді. Мысалы, бір шағын 5 литрлік баллонды есі автогаз станциясында толтырғаннан кейін түнде жарылып, үйдің қабырғалары құлап түсті. Адам үйсіз қалды, көршілерде зардап шекті. Бақытымызға орай Қарағандыда осындай жағдайларда адам шығыны болған жоқ. Төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері тағы да азаматтарды қауіпсіздік ережелерін қатан сақтауға шақырады. Газ баллондарын тек лицензияланған, тексерілген станцияларда ғана толтырыңыз. Бұл сіздің және жақындарыңыздың өміріне тікелей қатысты. Диас Елемеш, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, Бесінші арна. Қарағанды университетінің психология факультетінің студенттері мен ұстаздары 31-775 әскери бөлімінде тәжірибе алмасуға мүмкіндік алды. Шараның басты мақсаты өткізілген тренингтер арқылы әскери ұжымдарды біріктіру, сарбаздардың бір-біріне деген сенімін нығайту. Сонымен қоса психологиялық жүктемелерді азайту мен сарбаздарды әскери қызметке бейімдеуде осындай шаралардың маңызы зор. Астана өңірлік қолбасшылығына қарасты 31-775 әскери бөлімінде сарбаздардың моральдық-психологиялық жай-күйін индексеру. Қарулы күштеріміздің тәрбиеші офицерлерінің жұмысындағы маңызды құрамдас бөліктерінің бірі. Өйткені ол әскери қызметшілердің жауынгерлік көңіл-күйін әртүрлі оқу жауынгерлік міндеттерді орындауға дайындығына әсер етеді. Қаз тұтыну одағы Қарағанды университетінен келген 13 психолог маман психологиялық тренингтерді ұжымдық жұмыс кезінде адамның өзіне деген сенімділігін нығайтуға, тиімді қарым-қатынас орнатуға, өзін-өзі бақылау дағдыларын арттыруға тұруға және қалыпты емес жағдайларда топ шешімдерін тез қабылдауға мүмкіндік беретіндігін айтады. Бүгін біз номері 31-775 әскери бөліміне өзіміздің психология, педагогика және әлеуметтік жұмыс кафедрасының студенттерімен, оқытушыларымен осы әскери бөлімде арнайы әлеуметтік психологиялық тренинг өткізуге келіп отырмыз. Біздің тренингіміздің мақсаты ол жаңағы сарбаздардың бойында стресске қарсы алу қасиеттерін дамыту, ұжым арасында сенімділік орнату, көшбасшылық қасиеттерді дамыту болып табылады. Себебі бұл күрделі процесте тек қана физикалық тұрғысынан ғана дайын болмай, оның эмоционалдық жағында қарастыру керек. Ең танымал тренингтік бағдарламалардың бірі команда құру немесе бірігуге бағытталған тренинг. Бұл күрделі психофизикалық жұмыс. Онда команда мүшелері де жаттықтырушының өзі де жұмыс істейді. Тренинг ұжымдағы климатты қалыпқа келтіруге ықпал етеді. Командада үйлесімде жұмыс істей білу кез келген ұйымның табысты дамуы үшін маңызды болып саналады. Іс-шаралар барысында біз ойын ойнап, күліп, ән айтып және қызықты сұрақ-жауап бір-бірімізбен ойымызбен бөлісіп, осындай психологиялық тренингтер жиі болса, біздің сарбаздарға әскерде кішкене служить етуде оңай болады деп ойлаймын. Осындай тренингтерден кейін мерзімді әскери қызметшілердің эмоционалды және моральдық-психологиялық ахуалында оң динамика байқалады. Бұл олардың әскери қызметте тез бейімделуіне ықпал етеді. 31-775 әскери бөлімінің сарбаздары алдағы уақытта мұндай іс-шаралар жиі өткізіліп тұрса деп тілегін жеткізді. Ерке Әлібек Болат, Николай Шевелев, Бесінші арна. Қылмыстық атқару жүйесі департаментінің мәлімдеуінше облыс аумағында түзету мекемелерінде қылмыстық деректер өткен жылға қарағанда едәуір азайған. Жазасын өтеушілер еңбекпен қамтылуда. Оларды қоғамға қайта бейімдеудің маңызды кезеңдері туралы тілші айтып берсін. Қылмыстық атқару жүйесі департаментінің номер 31-ші мекемесі Долинка кентінде орналасқан жалпы режимдегі колония. Бұл мекемеде сотталғандардың еңбекпен қамтылуын қамтамасыз ету мақсатында көптеген өндірістік жұмыс орындары ұйымдастырылған. Негізгі жұмыс беруші Еңбек Қарағанды филиалы болып табылады. Ол сотталғандардың өндірістік жұмыстарын жолға қоюда белсенді рөл атқарады. Еңбек ету арқылы олардың мінез-құлқын жөндеп, ізгілікке жетелейді дейді мамандар. Мәдени іс-шараларға белсене қатысып, өз тәртібін жақсы жағынан көрсеткен жазасын өтеушілердің мерзімінен бұрын болса оны ықпал жасаймыз деп отыр. Сол себептен де соңғы кезде тәртіп бұзушылықта азайыпты.
Учреждение номер 31 ДУИС по Карагандинской. Караганды облысы бойынша номер 31 мекемесі сотталғандарды еңбекпен қамту мәселелерін кешенді шешуге бағытталған мемлекеттік бағдарламаларды іске асыруда маңызды рөл атқарады. Сотталғандарды жұмыспен қамту тек өндірістік салалармен шектелмей, жалпы қоғамның әлеуметтік құрылымына әсер етуі тиіс. Бұл үшін шағын және орта кәсіпорындарды тарту арқылы түзеу мекемелерінде жаңа жұмыс орындарын ашу мүмкіндігі бар. Ал олардың қолынан шыққан туындыға келесек, тіпті саңғилы. Бірінің бостандықты көксегені енді бір қолмен істеген әрекетіне қатты өкінетінің қолдан шыққан туындылары айтып тұрғандай. Бұл тіпті кәсіби мамандардың өздерінің еріксіз таңдай қақтырған екен. Метал өңдеу өнеркәсібі мекеменің басты өндірістік бағыты. Бірақ мұнда сонымен қатар ағаш өңдеу, тігін өндірісі, құрылыс материалдарын өндіру, наубайхана, резеңке тақтайшалар, сондай-ақ метал пластикалық бұйымдар өндірісі сияқты әртүрлі өндіріс салаларда жұмыс істейді. Бұл өндірістер сотталғандардың кәсіби дағдыларын дамытуға және еңбек нарығында бәсекеге қабілеттілігін арттыруға мүмкіндік береді. Жарылғап Жағыпар, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Экомузей қызметкерлері электр энергиясы мен жылуды үнемдейтін жаңа қондырғы ойлап тапты. Қысайларында мұражайдың суық болуына байланысты осында жүйе орнатылған. Су мен желдеткішті қолдану арқылы аталмыш жылытқыш кедергісіз жұмыс істеп тұр. Толығырақ келесі сюжетте. Бұл жүйе желдеткіш компьютер мен судың өзара байланысы арқылы жұмыс істейді. Қарағанды экомузейінің қызметкерлері аталмыш қондырғыны түрлі бейнелер көру арқылы өздері ойлап тапқан. Компьютерге қажетті температура бағамын көрсету арқылы бөлменің сол жылуды ұстап тұруына көмектеседі. Температура, которую мы хотим получить в выставочном зале. Қысайларында мұражай суып кетеді, себебі терезелер үлкен. Сондықтан біз осыған дейін тағы да батарея қосуды ойлаған болатынбыз. Алайда бұл шығынды арттырады. Сол себепті осындай дүние ойлап таптық. Компьютер керек кезде бөлмедегі ауа температурасын өлшеп, желдеткішті өшіріп қосып тұрады. Осылайша ол аппараттың бақылауында болады. Айта кететін жағдай, бұл әмбебап құрылғы жаз айында бөлмені салқындата алады. Жер астынан келген суды өңдеп, салқындатып тұрады. Дәл осы аппарат бойынша біз суды салқындатуға жібереміз. Осылайша біз қажетті температураны аламыз. Негізі қазір бұл үлгіретінде ғой. Үлгіретінде болғандықтан бұның ертеңгіге біраз уақыт көрсеткеннен кейін жаңағы пайдасын, үнемділігін соның бәрін дәлелдегеннен кейін барып, әлбетте ол тұрғындарға да насихатталады. Енді тұрғындардың өзі енді көз ашық, оқыған, көкірегі ой азаматтардың бәрі бұны түсінеді. Яғни экологияға қандай зиян келіп жатқанын жаңа айтамыз, мына газдандырудың өзі де осы көмір қышқыл газының яғни азайтуға себеп болады. Экомұражай жазда күн сәулесінен қорғану үшін терезенің сыртынан перде жауып қоюға кеңес береді. Сонымен қатар өздері жалюзиді де қолдан жасаған. Подсмотрел в каком-то старом американском фильме. Мен бұл идеяны америкалық фильмнен көргенмін. Интернеттен көріп, арнайы мата бар екенін анықтадық. Алайда бұл қарапайым перде. Бұл жазда ондаған киловатт жылулықты сыртта қалдыруға көмектеседі. Құрылғыны ойлап тапқандар бұл жетістіктермен басқалармен де бөлісуге әзір. Аталмыш жүйені қарапайым пәтерлерде де орнатуға болады. Осы мүмкіндік тұрғындарымызға күніне 100-500 теңге үнемдеуге септігін тигізеді. Дидар Қалқатай, Зұлқар Есмахаев, Ирина Нинашева, 5-ші арна. Осымен бүгінге келіп түскен ақпараттар легі тәмәм, ал мен өздеріңізбен қоштаспайым. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.